Қазанат ипподромының маңындағы 10 гектар алқапта көшпенділер әлемі этноауылы ашылды. Бұл жерде елорда тұрғындары мен қонақтары қазақ халқының ұлттық мұрасы мен мәдениетімен таныса алады. Әріптесім Зұлқарна Ермұратұлы қазақ ауылындағы қайнаған өмір туралы толық айтып береді. Этноауыл киіз үйлерден құралған қарапайым кешен емес, керісінше түбі бір түркі жұртының тарихынан сыр шертетін Қазақстан халқының бай мұрасы мен көшпелі қазақтардың мәдениетімен терең таныстыратын көрме. Оны әр жерде орналасқан алаңдардан байқауға болады. Келушілер үшін этноауылдың барлық мәдени шараларына кіру тегін. Жалпы қазақ ауылына тоқталатын болсақ, 7-13 қыркүйектен бастап барлық азаматқа, яғни елорда тұрғындары, қала қонақтарына тегін түрде концерттер ұсынылады. Бұл әр өңірдің өзіндік ерекшеліктерін қамтиды, яғни 12-де бір өңір, 2-де екінші, ал 4-те 3-ші өңір осылай күн сайын алмасып отырады 7-13 қыркүйек аралығында. Бұл бас сахнан айтатын болсақ. Ауыл ат шаптырым жерді алып жатыр. Атап айтқанда ұлттық ойындарға арналған балалар ойын алаңы, халық мұрасына арналған шатыр, ашық аспан астындағы көшпенділер өркениеттер мұражайысында арнайы алаңдар бар. Шаңырақ этно шатырында аузы дуалы ақындар айтыс үйір ағайынға жырдан шашу шашса, еліміздің түкпір-түкпірінен келген 200-ден астам шеберлер өз өнімдерін ұсынуда. Жетісулық шебердің айтуынша, қазақтың қоңыр үнді домбырасы мен қыл қобызына қызығушылық танытып жатқан шетелдіктер көп. Шетелдік азаматтар келді. Соның ішінде Ираннан келген ерлі-зайыпты музыканттар болды. Олардың қызығушылығы бірінші домбыра аспабын көрді. Сонымен домбыраның атауы қандай деп біз домбыра дедік. Олар домбыраш деді ме, солай деп айтылады екен оларда. Одан кейін қобызды ойнады, қобызды кәдімгідей өзіміздің не сияқты әдісіміз сияқты ойнады, бірақ олар енді тырнақпен емес, жаңағы басып ойнады. Ал мына ақшаңқай киіз үйлердің іші толған қазына, көнеден қалған құнды жәдігерлерге толы. Кейбіреулері тіпті соңғы ақпараттық технологиямен 3D экрандармен жабдықталған, кірсең шыққысыз, әсте бір қазақтың әсем табиғатының ішінде жүргендей әсер аласың. Этноауылдың тағы бір көзі құнды жәдігері Тайқазан. Бұған күні кеше еліміздің 20 аймағынан келген батырлар мен елшілер әр өңірдің тарихымен ұштасқан қадірі мен қасиеті жоғары саналатын өзен көлдерден торсық толы су әкеліп құйды. Бұл елдің бірлігін білдіреді. Әрі су 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының негізгі символы. Жер жаннаты Жетісуда үлкен Жоңғар алатауының етегінде мынау Қора деген үлкен не бар? Шатқал. Сонда мынау Азиядағы ең үлкен бұрқан бұлақ, сарқырама бұрқан бұлақ деп аталады. Соның суын әдейі құтыға құйып, сол жақтан осы жерге әкеліп, осы жердегі мынау Тайқазанның жанындағы суға қостық. Этноауылдың көшпенділер әлемі бағдарламасы әртүрлі мәдени шаралармен қызықты. Шығыс базарында туристер мен қонақтар дәстүрлі және ұлттық тағамдардан дәм таталады. Сонымен қатар Алматы апортының 2000 тоннасы сөрелерге қойылған, Алматының брендін айналған жеміс қонақтар мен туристерге тегін таратылады. Зұлқарна Ермұратұлы, Қожабек Аханов, Сәкен Пионер, Жібек жолы.